Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пенен бас прокурор Берік Асыловқа арналады. Қазақ аналары ұйқыдан қалдық. Оған себеп Қазақстанда болып жатқан саяси қуғын. Сол саяси қуғынның құрбаны болып бүгінгі таңда елім, жерім, қазағым деген ұлтжанды көз ашық, көкірегі ояу, саяси сауатты жастардың кінәсіз, жазықсыз түрмеге қамалып, соттап жатуында. Сол сотты қудалауды тоқтатуды қазақ аналары атынан талап етемін. Елін, жері қорғаған ұлдарымыз бен қыздарымызды түрмеге қамап, аналардың көз жасын көл етуді тоқтатыңдар. Талап етемін. Неге сендер елді жерді сатып, халықтың айлығын ұрлап, миллиардтаған қаржыларды шетел асырып, қазақ деген ұлы халықтың жер асты, үсті байлығын тонап, халықты қайыршы күйге душар етіп кеткен Назарбаевтың әулетін қамамайсыңдар, а? Мұнан асқан қылмыс бар ма? Қала берсе, бір ауыз қазақша білмейтін, түрі қазақ, тілі орыс, ақ үйде отырған, елдің еңсесін езіп, халықтың ақшасына, қарындарына май жинап алған, ұрлықшы, өтірікші, арамтамақ масылдарды неге түрмеге қамамайсыңдар? Олардан қазақ қандай пайда көріп отыр? Неге Конституцияның заңын халықты қорғауға емес, өздеріңді қорғауға бұрмалайсыңдар? Сол бұрмалаудың арқасында, бұрмалаған заңменен жердің асты-үсті байлығын жеке бастың мүддесіне пайдаланатын олигархтарды қорғап, халықтың құқығын таптауды тоқтатуларыңды талап етеміз. Тәуелсіз журналист Думан Мұхаммед-Кәрім, сонымен бірге бірнеше дүркін гейстер рекордының иегері, қазақты әлемге танытқан желаяқ спортшы Марат Жыланбаевты, Айгерім Тілеужанды, Қаласты, тағы да басқа жазықсыз, кінәсіз қамауда түрмеде жатқан жүздеген белсенді жастарды босатуды талап етеміз. Думанның сотының ашық түрде өтуіне, басына бостандық беруін талап етеміз. Қазақ аналар атынан талап етемін. Армысыздар қазақ елі, армысыңдар маңғыстаулықтар. Бүгінгі беріп атқан Айдос Садықов ағамыздың қазасына байланысты беріп атқан 7 күндік еске алу, Құран бағыштау садақаларыңыз қабыл болсын деймін. Айдос ағамыз өлген жоқ, шірік жүйе. Оның өзі өлгенмен аты өлген жоқ. Оның күресін біз жалғастырамыз. Айдос ағамыз иманды болсын, алдынан жарылқасын. Оның артында жоқтаушы елі бар, қазағы бар. Ең бірінші отбасына, Наталья жеңгеге, отбасына қайғырып, көңіл айтам. Күллі қазақ халқына қазаның арты қайырлы болсын деймін. Айдос ағаның өзі өлгенмен күресі өлмейді. Қазақтың мен деген мына активистері, күрескер, ұлтжанды, ұлтшыл азаматтар, қыздар жалғастырады деп мен сенем. Соның көрмей кеткен жеңістерін осы қазағымның қалған азаматтары көрсін деймін. Қазақ бұлай жата бермеу керек, ояну керек қазақ. Мына өкіметпен ешқашан ел болмайды бұл қазақ. Бәсе каналы не көрсетті? Бәсе каналы күрестің ең алдыңғы қатарлы күресті көрсетті қазақ елінде. Дәл солай күресімізді жалғастыруымыз керек біз. Мен қазір толқып тұрмын, ештеңе айта алмай тұрмын. Беріп атқан садақаларыңыз қабыл болсын. Қазақ ояныңдар, бұлай жатпаңдар. Мына қанішер өкімет өлтірді, шетімізден өлтіріп жатыр, қамап жатыр. Мен деген азаматтар түрмеде жатыр. Марат Жыланбаев, Айгерім Тілеужан, Думан Мұхаммед-Кәрім, үндемей жата берсеңдер ертең бәріңіз өлесіңдер. Бір-бірлеп өлесіңдер ертең, бәріңіздің түбіңізге жетеді. Күресіңдер, шығыңдар, неден қорқасыңдар? Шірік жүйеден, қанішер жүйеден қорқпаңдар. Бәріміз бір болып күрессек жеңеміз. Қазақ елінің мына жүйеменен болашағы жоқ, ешқандай. Өкіметтің басына жақсы адамдар, ұлтты ойлайтын адамдар келу керек. Көркейтетін елді, сондай адамдар келу керек. Қазір өкімет ештеңе істеп атқан жоқ. Елді құртып атыр, сатып атыр. Соның бәрін көрсете білді. Елдің мұқтажын, мұң мұқтажын көрсете білді Бәсе каналы.
Менің айтарым осы, аман болыңдар. Айдос ағаның күресін жалғастырайық, ұлы жеңіске жетейік. Қазақтың ұлы жеңісін көру берсін барлығыңызға. Аман болыңыздар. Берген садақаларыңыз қабыл болсын. Неге бұл сұмдыққа түсіріп билік Назарбаев бізге отырған әлі қазақ ел кетпейді ол. Жігіттерді, қыздарды, қазақ деген ұлт азаматтарды. Біз қазір талап етеміз саяси тұтқындарды, қоғамдық нелерді, белсенділердің бәрін босатсын. Еріктілер жанды жазықсыз соттап отыр. Мына жердегі ешқандай не жоқ. Қанша сот өтсе де мына кім Дума Мұхаммед Кәрімді, Марат Шарбаевты, тағы да еріктілер бәрін босатсын. Олардың бәрі осы қаңтардың құрбаны. Қаңтардың құрбаны. Бүгінгі сөзімді бір соңын айтайын. Мына жердегі Назарбаев практикасында айтқан сайын қазақтың жүрегіне қанжар қадалғандай болып отыр. Егер мынау Досаев мына үлкен мегаполис Алматы басқарып отырған, егер Назарбаевтың оң қолы сүйріктің болмаса, мына проспект Назарбаевтың атын өшірді. Қаңтар Сасиет проспекті деп аталатын болсын. Осы талап етейік. Назарбаевтың көшесінің аты өлді. Құдай табалын берсін. Қаңтар көшесі деп аталды. Қаңтар проспекті деп аталды. Жастардың айтқандарын қолдаймын. Қасым Жомарт Тоқаев Қасымнан да, Жомарттан да садаға кетті. Мен Сақып Жанабаева Арғының қызымын, Карлакта туғанмын. Қасым Жомарт Тоқаев отставкаға кет. Біз саған уақыт береміз. Қасым Жомарт Тоқаев, сен ешқашанда президент болмағансың. Сені ешкім сайлаған жоқ. Сені отырғызған Жалмауыз Назарбаев. Жалмауыз Назарбаевты отырғызған Кремль. Біз барлығын білеміз. 28-нің алдында сендер екеуіңде Жалмауыз Путинда приемда болдыңдар. Біз қазақ біліп жатырмыз. Соның бұйрығын алдың. Осының барлығы жасалып жатқан Жалмауыз Путиннің бұйрығыменен Қазақстанды алып жатыр. Қазақстанды ұрпақтарды ат деген сол. Сен өміріңде ылғи малай болғансың. Сен соның бұйрығын жасап, аттың Қазақстанның осы 30 жылда туған ұрпақтарды, олардың хандары таза, қазақ, олар ешқашанда Совет үкіметінің құлы болмаған. Сен солардың бұйрығымен соны атып шықтың. Мен саған оны ешқашанда кешірмеймін. Қасым Жомарт Тоқаев, сен арқан керген, жаңа өзен, осы біздің жас ұрпақтарды, гениальный балаларын Алтынбек, менің жақсы көретін журналист Асхат Шарифжанов, академик, профессор, қазаққа Алла берген Масанов, осылардың барлығын киндер сюрприз деп кім кетірді? Кім өлтіргізді? Назарбаевтың бұйрығымен сенің аузыңнан шықты. Мен оны ешқашанда ұмытпаймын. Ұмытқан жоқпын. Сен таза қазақ емессің. Сен қазақты саттың. Оны Навальный барлық документті көрсетті. Сен оған бір сөз айта алған жоқсың. Путин бұйрық берді. Путин қазір армиясын жіберген барлығы сценарий. Солар біздің қазақтың балаларына атып шықты. Сен жетісінде бұйрық бердің. Мен бұйрық бердім стрелять на поражение. Құдай сені ұрсын. Амин. Құдай сені ұрсын. Сенің атқан еңмен сені атсын. Тұқымың болмасын. Ал енді сен мародер дейсің. Мародеры, террористы. Ешқандай террорист Қазақстанға кірген жоқ. Террористің армиясы Масимов, Қайрат Сатыбалды, Саят Адишев,
солардың армиясы емес пе? Барлығы біледі ғой, Сен террористарға кір десең кірмейді. Қазақстанды жер жүзінде, даже жер жүзіндегі Талибан, тағы басқа, джихадист, олар кірмейді, бізді құрметтемейді. Олар да кіретін үкіметті біледі. Сендердің Қазақстанды Путиннің бұйрығыменен, Си Цзиньпиннің бұйрығыменен, анау Назарбаевты отырғызған Кремльдің бұйрығыменен саттыңдар. Барлық жер жүзіне несіне кіреді ол террористар? Террористар сендерсіңдер. Главный террорист Назарбаев, оның бұйрығын жасап жүрген Путиннің бұйрығын жасап жүрген сендер террористсіңдер. Мародер кім? Қасым-Жомарт Тоқаев. Жарайды, мен соқырмын. Көзім жөндеп көрмейді. Сен соқыр емессің ғой? Сен білмейсің бе? Барлық Қазақстанды тонап алып кеткен кім? Назарбаев емес пе? Назарбаев таратып жатыр ғой, ұрлағанын барлығын жер жүзіне қазір Путин мен Си Цзиньпин таласып жатыр. Әні мародер. Әбден аш, әбден осы өмірде көрген жас, 15-16 жастағы қазақтар қолдарында түгі жоқ, қару жоқ, оларда киім де жоқ. Солар шықты ғой. Оларды осы 30 жылда қазақтың қыздары 5-6, 7 сондай қиын жағдайда тапқан балалар ғой. Қасым-Жомарт, сен менің мыңдай қазағымды аттың ғой. Құдай сені атсын. Мен қазір 80-ге келген, мені ата алмайым, көзім көрмейді. Ат мені. Ана дүниеде рахмет айтам. Осы өмірде тұрғым келмейді. Бірақ Алла мені қазір алып жүр осыны айту үшін. Нағылет. Аллах бармақтан мұқтар Аллах. Алла нелісі ақызыманың мәзін туралы сөздер ма? Қасым-Жомарт Тоқаев мырза, біз Қазақстандағы бүкіл жаңағы ең байлық солардың бәрін жаңағы орыстарға барынша сатып алсыз. Олардың соны иге сатып. Одан қашан Қытайға жерді сатып алсыз. Жерді жаңағы арендаға беріп, андаға беріп, мынандайға беріп дегенде сондай аласыз. Айлап бергенде Қытайдың жаңағы еккен жерден шөп шықпайды. Ол бұрыннан бар еді, олар шөп шықпайды дегенде. Мысалы біз Қазақстанда бар ма? Ол жаман адамның артынан шөп шықпайды. Біз сондай Қытайдың артынан шөп шықпайды. Сондай шөп шықпайтын болса да, біздің Қазақстан жерді соларға жаңағы арендаға бересіз, біз басқаға сатасыз. Айлап бергенде орыстар мен Қытайдың жемін болдырып алсыз. Қасым-Жомарт Тоқаев мырза, сіз сондай қыласыз. Сол үшін мен өз атынан Алланың қарғысы болсын сізге деп айтамын. Сол сияқты сіздің қасыңызда сіздің жаңағы ол жолығыңыз болып жүрген орыс қыздарды, орысаға беріп береді, соларға да Алланың қарғысы болсын. Сол сияқты жаңағы Путин жаңағы біз қазақтардың мемлекет егемендігімізді алсақ та, бізге жаңағы өзінің анау несін ісін кіргізіп сатып алып, неғып айлап келгізіп біздің егемендігімізден айырып өзінің мемлекетіне қосқысы бар. Есебінде сондай несі. Жауап алып, ойлы саясат есебінде. Одан қалса жаңағы су тасқыны болатын болса, суды жібере салды. Сонда бізде ешқандай бір сұрауы жоқ, несі жоқ сияқтысын Қазақстан салды. Сол үшін Путинге де Алланың қарғысы. Мен өз атынан қарғысы айтамын. Әр Алланың аты Алла тағаланың лағнеті болсын деймін. Сондай. Сол үшін сіздердің уақыттарыңыз сынаулы. Сіздерге Алланың қарғысы болсын деймін. Одан қалса жаңағы қазақтың тілін орыс тілімен жаңағы қатарластырып қойдыңыз. Әлбетте біз өзіміз егеменді ел болдық дегеннің өзінде сіз жаңағы Қазақстанның тілін орыстың тілімен жаңағы қатарластырып, екеуі де тең қарап ал деп қойдыңыз. Біз егемендік алған екен, біздің тек қазақ тілі ғана болу керек. Осындай сіздің күнәңізге сіздің алдыңыздағы Назарбаевты жаңағы ортақтас болады. Не үшін? Сізге осы президенттік лауазымға келуге Назарбаев жаңағы қолғабыс жасады. Қазір отыр ғой, қазір ешқандай ақшасында, басқасында жаңағы мемлекет тарапынан дегенде қаншама шығын болып жатса да, мемлекет халық сондай болса да жаңағы өзінің үңгірінде отыр ғой есебінде. Сондай болған кезде осы жерде отырып, ешнәрседен жаңағы сен тимесің, мен тиме деп отырса да, сіздің істеген былықтарыңыздың бәрін күнәсін оғандай жасады. Өйткені сол Назарбаев сізді осындай жаңағы лауазымды орынға қойған, тағайындаған Назарбаев халық емес. Сол үшін өзінің күнәсі бар, екінші күнә сіздің де күнәңізді ол арқылы айтып болады. Айлап келген кезде тозақта ғасырларша жасайтын мекендейтіндер сіздер болсыздар. Алланың қарғысы болсын сіздерге. Өйткені мемлекетті
қалай осылай өздеріңіздің жекеменшік нәрселеріңіз сияқты ойларыңызға келген нәрсені істей аласыз. Сондай. Мен өз атыма айтамын, Алла сізге қарсы болсын, Алланың лағнеті болсын. Мен Алланың шын елшісі Ақзаман Мәзін Тұралға Бостауыш. Одан кейін барып, осындай қарсы айтын, басқа айтын деп маған қарсы шығатын болсаңыз, онда Алла тағала мен қармағындамын, Алла тағаланың қорғауындамын. Сол үшін маған қаншалықты дәрежеде қарсы шығсаңыз, сондай дәрежеде Алла тағала сізді ойсырап тастайды, жоқ қылып жібереді. Уақытында Путинге де жаңа барған кезде, қатты жолдаған кезде сондай алғандығым. Сенің жіберген әскеріңді, сенің жіберген нәрсеңді жоқ жібермедім. Сол сияқты сіз қаншалықты дәрежеде маған қарсы айтқан көп деп қарсы алатын болсаңыз, бір шара қолданғыңыз келсе, сондай дәрежеде Алла тағала сіздің өзіңіз жүретін болады. Сондай. Мен Алланың шын елшісі Ақзаман Мәзін Тұралға Бостауыш. Ассалаумағалейкум, қазақ ағайындар, бауырлар. Мына Қытайдың экспансиясы болып жатыр қазір. Мына Өскеменде уже сауда-саттықтың бәрі Қытай, меню әсмәтірдің бәрі қытайша, дорожный знактарды қытайша жазып жатыр дейді. Ошым жерлердің бәрін алып жатыр екен қытайлар кеп. Мына өткенде Арыстан, Батыс Қазақстан 150 мың гектарда документтерін дайындап жатыр екен өткізуге. Соң өткенде бір әйел айтты, Шымкентте, по-моему, 15 гектарды Қытай кеп документін көрсетті, босатыңдар деп. Енді Қытайға желіп барасыңдар. Осы жылдан бастап вуздарға, мектептерде Қытай тілі кіреді. Дариғош айтты ғой осыдан 2 жыл бұрын. Қытай тілін үйреніңдер керек болады деп. Міне, енді сендер Қытай тіліне көшіп жатсыңдар. Оны айтқан азаматтардың бәрі қамап жатыр. Думан Мұхаммед Кәрім, Әйгерім, Марат Жыланбаев, Қалас, 300 саяси тұтқын отыр. Ал сендер тойдан басқа түк білмейсіңдер. Жерлерің кетсе де, тілдерің кетсе де тойдан қайтпайсыңдар. Ертең айырыласыңдар бәрінен. Үсіп кете берсе, сендерді Қытай жұтып қояды. Россия мен Қытай екіге бөліп алады. Сонымен қазақ ұлты, мына күрттер сияқты, басқа да ұйғырлар, мысалы, теріс қаласыңдар. Сендер өздерің шып-жеп тойлап кетесіңдер, ұрпақтарың теріс қалады. Тойлап жүре беріңдер солай, жақсы болса. Динара, спасибо вам большое, что пришли. Всем ребятам, девушкам огромный привет от меня. И самое главное, знаете, я никогда не сломаюсь, буду стоять до конца. Ни извинения, ни прощения, ничего не буду просить, и тем более в липовом их обвинении никогда не буду сознаваться. Я уверен, я все равно победителем выйду. И не только я, весь народ выиграет. Сейчас воровская система в тупике, они сами себя туда загнали. И у них нет другого выхода. По-любому они отступят. Самое главное, казахтар диваннан тұру. Надо побольше говорить, побольше писать и не бояться никого. А то, что меня закрыли, других активистов закрыли, журналистов закрывают, это все показывает и доказывает слабость властей воровской системы. Мы едины, и мы обязательно выиграем, победим. И нового пути нет. Қолдау танытқандарыңызға, сіздердің қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Сотта отырсам да дауыстарыңызды естеймін. Тіпті айғайламағанның өзінде де мен сезіп біліп отырмын барлығыңызды. Әсіресе семейлік жерлестеріміз Түркістаннан, Батыстан, орталық Қазақстаннан келіп қолдау танытып жатқан. Осы жерге келіп кетті бірнеше азаматтар. Біреу қымыз айранын, тағы бір сәлем сауқатын әкеліп жатыр. Оның барлығы әрине мен үшін керек. Мен үшін ғана емес, халық үшін керек. Мына билікте отырған ұрылар өздерін-өздері бұрышқа тықты. Біздің жеңіске жеткенімізді дәлелдеп отыр. Неге олар журналистерді, адвокаттарды, саяси белсенділерді қудалайды? Конституция бойынша, саяси көзқарасымыз бойынша біздің қудалауға олардың құқығы жоқ. Цензураға тыйым салынған, сөз бостандығы бар деп. Әдемі бәрін жазып қойған Қазақстан демократиялы мемлекет деп. Ал іс жүзінде билікте ұрылар отыр. Біз жеңіске жетеміз. Мен сияқты азаматтарды қамағаны арқылы олар өздерінің әлсіздігін, қауқарсыздығын, дұрыс шешім қабылдай алмайды көрсетіп отыр. Сондықтан да мен оны тәбәріш тәкәйіп, нұр жүйе, қас жүйе деп айтамын. Олардан қорқатын ештеңесі жоқ. Бір думанды жапты, 10-ы шықты, 10-ын жабады, 100-ы шығады. Ең бастысы қазақ диваннан тұру керек. Біз диваннан тұрғанда ғана, шындықты қатты беттеріне басып айтқанда ғана олар жұмыс істейді. Не оларды жұмыс істетіп көрсетуіміз керек, немесе орындарын тастап кетулері керек. Қырғыздан қай жерімізге бір емес 5 билікті ауыстырды. Қазақ момын деген сайын қой құсап үндемей бауыздалып кете бермеуіміз керек. Жылқы мінезді, қасқыр мінезді қазақ орнынан тұру керек. Біз
жеңіске жетеміз тек қана диваннан тұрғанда. Мен өз басым сенемін, сотталып кетсем де, бостандыққа шықсам да жеңіс мен жақта, яғни халық жақта. Ал мынау ұры билік бәрібір кетеді. Әрқашанда бірге болайық. Кеші жарық, кешкі сарық ағайын. Tokayev kanışı! Tokayev kanışı! Tokayev kanışı!